Бүгін жалғыз. Неге десеңіздер, Тима ренжісіп қалғаннан кейін арада кішкентай бір майда шүйде ұрыс болғаннан кейін көтере алмай қалып бүгін эфирге келуден бас тартыпты. Оның барлығы неден басталды десеңіздер, қысқаша айта кетейін. Кеше эфир барысында Мөлдір Тимаға әдемі тәтті тортты ұсынған еді. Эфир аяқталғаннан кейін Тима енді жомарт жігіт қой. Алғанда редактор мырзаларға ол тортты ұсынып кеткен. Немесе редактор мырзалар сұрап алды ол тортты. Екеуінің бірі ғой енді. Одан кейін Мөлдір ренжиді. Мен саған сондай көңілмен осы тортты алып келген кезде сен неге немқұрайлы қарайсың деп. Бірақ мен Мөлдірдің орнында болсам, дәл осылай ренжитін едім негізінде. Өйткені бұл жерде бір көңіл ғой мәселе. Ал артынша ұрыс мүлдем басқа арнаға ауысып кетті. Иә, Диана хан, сол торт туралы ғой. Негізінде ол торт қайдан басталды? Біз ортадан отырғаннан кейін осы жерге диванға қойып кетті да. Мен сосын сұрадым, неге торт алып кетпегенсің десем. Ұмытып кетіппін, мен біреуге бересем бола ма? Мен торт жемеймін деген секілді айтты да. И сосын мен айттым, өзің білесің дедім. Бірақ мен көңілімде сонда да біртүрлі болып қалдым. Өйткені мен қандай көңілмен алып келдім да ол нәрсені. И сыртқа шыққаннан кейін мен ренжіп тұрғаннан кейін ол айтады да, маған жай ғана енді суретке түсіп алдым ғой бастысы дейді. Мен айтамын, мен ол тортты суретке түсуге алып келген жоқпын ғой, мен жеуге алып келдім. Мен торт жемеймін дейді да. Мен білмеппін сен торт жемейтініңді, бірақ сонда да көңіл ғой.